Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Сәрсенбі күніне келіп түскен басты жаңалықтармен таныс болайық. Бүгін қаламыздағы нөмір 3-ші автопаркінің 40-қа жуық қоғамдық көлік жүргізушісі жұмысқа шығудан бас тартты. Наразылық шарасының себебі неде? Құрылыстың арендасы. Сонда бұл 24 мыңды алу керек аренда. Су басу қаупі басты назарда. Жұмысшы кентінде тасқынның алдын алу үшін құтқарушылар мен еріктілер тобы тұрғындарға көмек қолын созуда. Автоматтандырылған жылу пункттері әрбір тұрғын үйге орнатылуға міндетті. Алайда пәтер иелері кооперативі бұған селқостық танытуда. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Бүгін нөмірі 3-ші автопаркінің бірнеше бағыттағы қоғамдық көліктердің жүргізушілері жұмыстарына шығудан бас тартып, наразылық шарасын ұйымдастырды. Толқудың басты себебі күн сайын көтерілетін жоспарлы кіріс көлемі. Келісім шарт арқылы автобусты жалғалатындар күніне автопаркке кем дегенде 44 мың теңге төлеулері керек. Ал мұндай қаражат үнемі жинала бермейтін көрінеді. 43-й, 53-й, 40-й, 19-й. Осы бағытта қоғамдық көліктердің 40-қа тарта жүргізушісі мен ақша жинаушылары автопарк әкімшілігінің алдына келіп жұмысқа шығудан бас тартатындықтарын жариялады. Тимур Бюрин 53-ші бағыттағы автобустың жүргізушісі. Күніне қаланың екі шетіне 8 мәрте қатынайтын оның күнделікті жоспарлы жарнасы 44 мың теңге. Ал шаһарымызда қоғамдық көлік көп болғандықтан мұндай табыс күнде бола бермейтіндігін айтады. Таң атпастан түнге дейін жанталасқанымен кейде үйге тіпті құрғылық айтатын кездері де болатын көрінеді. Аренда көп, аренда план көп, өте көп. Қанша сұрайды? Ол шықпайды, шықпайды күнде бізде. Қанша сұрайды сіздерден? Енді бізде минимум 8 рейсіне, бізде 44 мың. 8 рейске 44 мың деп. Аренда план 8 рейске 44 мың. А 8 рейсте ондай сумма шықпайды. 44 мыңды 8-ге бөліңіз қанша екен. Сонша біз рейсіне өтіміз керек. Ондай өте алмайсыз, өйткені қала бойынша маршрут өте көп. Жүргізушілердің сөзінше компания басшылығы қоғамдық көлікті жалға алу құнын күн сайын арттыруды әдетке айналдырған. Автобустың жөндеу жұмыстарына да өз қалтамыздан қаражат шығарамыз дейді жалға алушылар. Ал берген жанармайлары бір жұмыс күніне толық жетпейтін көрінеді. Автопарк басшылығы мен жүргізушілер арасындағы тартыс түске дейін жалғасты. Ал бұл аралықта қарапайым қала тұрғындары жұмыстарына жете алмай аялдамаларды бүрсең қағып тұруға мәжбүр болды. Бірнеше сағаттың ішінде аялдамаларда көп адам жиналып қалды. Жұмысқа асыққандықтан кейбіреулер такси жалдауға мәжбүр болды. Автобустар бір жерге жиналып алған. Аялдамаларға тоқтамай бос өтеді. Ешкім халыққа жағдайды түсіндірген жоқ. Барлығы қоғамдық көлікті күтіп жұмыстарынан қалды. Келіссөздерден кейін қос тарап ортақ ымыраға келді. Тілшілерге берген сұхбатында автопарк басшысы наразылық шарасы күнделікті жоспарға тағы 800 теңге қосылғандықтан орын алғандығын түсіндірді. Артур Григориан мұндай қадамға дизель отынының көтерме бағасы 94 теңгеден 99 теңгеге дейін көтерілгендіктен барғандығын айтып ақталды. Қазір біз жергілікті атқарушы билік өкілдерімен жанармай отынын бұрынғы бағамен сатып алу жөнінде келісімге келдік. Сол себепті де мәселе шешімін тапты. Күнделікті жоспар көлеміне қосылған 800 теңге қайта алынып тасталды. Барлық жүргізушілер өз жұмыстарына қайта оралды. Әзірге жанармайдың жеңілдетілген көтерме құны қағаз жүзінде бекітілмеген. Автопарк басшысының мәлімдемесінен кейін жүргізушілер өз жұмыстарына қайта оралды. Дегенмен біздің көкейімізде қос тарап көпшілікке қолайсыздық тудырмай ақ алдын ала келісімге келуге болмас па еді деген сұрақ қалды. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Словакиялық инвесторлар Қарағанды кәсіпорындармен бірлесіп жұмыс жасауға әзір. Бұл туралы Словакияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Петра Юза облыстық әкімшілікте өткен кездесуде мәлімдеді. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков келген қонақтарды өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуымен таныстырды. Жиын достық кездесу жағдайында өтті. Облыс әкімі Елші Мырзаны өңірдің қонақжайлылығымен таныстыра келе, ірі өндірістік кәсіпорындар туралы аз кем мағлұмат берді. Облыстың географиялық орналасуы оның үлкен шикізат қоры экономика үшін инвестиция тартуға өте қолайлы. Өңір басшысы словакиялық елшілерді әріптес болуға шақырды. Неге Матадор компаниясын біздің облысымыздағы кәсіпорындарды дамыту мен қайта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізуге атсалысуға шақырмасқа? Экономикалық күрделі кезеңде өндіріс қазір қиын қаржылық жағдайда қалды. Қазір екі жақты келісімге келіп, тұралап қалған кәсіпорындарды аяғына тұрғызып, оған басшылық етуге және дәл осы жерде конвейерлік лентаны да шығаруға өте қолайлы жағдай туындап отыр.
бірлесіп жұмыс істеуге жасалған ұсыныс жауабы өзін көп күттірген жоқ. Қонақтар әріптестік танытуды бір ауыздан мақұлдады. Айтуларынша, Қарағанды облысы тұтастай алғанда Қазақстан қаржы салуға қолайлы аймақ болып табылады. Қазір олар жедел жәрдем көлігін жеткізу туралы Шым қаланың денсаулық сақтау басқармасымен келісімге келген көрінеді. Қарағанды облысы мен Словакияны тарихи қарым-қатынастар біріктіреді. Біз келіссөздер жүргізуге қарсы емеспіз. Кездесу екі тараптың да көңілінен шықты. Алдағы уақытта словакиялық инвесторлар Қарағанды резинотехника кәсіпорнына екінші тыныс беруі мүмкін. Жиын соңында аймақ басшысы мен елші мырза өзара сыйлық алмасып, естелік суретке түсті. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жұмысшы кентінің тұрғындарына төтенше жағдай орын алғанда қандай ережелерді сақтау туралы мәліметтер бар қағаздар таратылды. Су тасу кезеңіне байланысты құтқарушылар өткен жылғы зардапты болдырмас үшін әрбір елді мекенге барып ескертпе жұмыстарын жүргізуде. Өткен жылы көктемгі су тасқыны жұмысшы кентіне де өз әсерін тигізбей қоймаған. Мұнда ат басын бұрған төтенше жағдайлықтар алдымен тұрғындармен жолығып, оларға тасқыннан қорғану туралы жадынамалар таратты. Парақшаларда су басу қаупі туа қалған жағдайда қандай ережелерді ұстану керектігі бар ақпараттар жазылған. В рамках этой акции мы проводим очистку. Ескерту жұмыстарына басқарма өкілдерімен қатар Қызылай қоғамы да атсалысуға кіріскен. Қайырымдылық қоры тұрғындарға киім-кешек таратып, гуманитарлық көмек көрсетті. Арнайы жасақталған еріктілер құрамы болса, кенттегі су ағызылатын арналарды мұз бен қоқыстан тазартты. Төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлерінің сөзінше, мұндағы жағдай жіті қадағалануда. Осы біздің волонтерлеріміз бүгін осылай аянбай жұмыс істеп, халыққа көрсетіп отырмыз, қалай арық тазалау керек, қардан аршу керек. Өйткені айтады ғой, сақтансаң сақтайым дейді. Өйткені су тасқын ол айтып келмейді. Сондықтан да біз бәріне дайын болуымыз керек. Осы біздің негізгі мақсатымыз. Құтқарушылардың сөзінше аймаққа әзірге қауіп төніп тұрған жоқ. Әйтсе де тұрғындар кез келген жағдайда дайын болуы тиіс. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы әрбір тұрғын үйде автоматтандырылған жылу пункттері орнатылуы міндетті дейді жылу мамандары. Жылу есептегіш құралдарымен бірге орнатылған құрылғы пәтерлерге берілетін жылуды реттеп қана қоймай, төленетін қаржыны да үнемдейді. Шаһарымызда жаңа құрылғы тек 14 үйде ғана бар екен. Алайда әрбір үйге орнатуға пәтер иелері кооперативі құлықсыздық танытуда дейді мамандар. Бүгінгі таңда Қарағандыда көп қабатты үйлерде жылу өлшегіш құралдары орнатылған. Мамандардың айтуларынша, бұл құрылғы жылуды үнемдемейді, тек оны есептейді екен. Жылу мен оған төленетін ақшаны үнемдеу үшін автоматтандырылған жылу пункттерін орнатуға жет. Сам по себе теплосчетчик, я хочу. Жылу есептегіш құрал, ол үнемдегіш емес, үнемдемейді, ол тек есептейді. Енді жылуды шекті түрде үнемдеу үшін тәжірибе көрсеткендей автоматтандырылған жылу пункттерін орнату қажет. Бұл құрылғы сізге қажет уақытта қажет температураны бере алады. Ал жилсоцсервис басшылығы болса, жылуды тұрғындардың өздері үнемдемейді деп кінә тағуда. Қысты күндері терезені ашып қоятындар да бар. Сондықтан үйге келген жылудың барлығы да сыртқа кетеді. Ал автоматтандырылған жылу пункттері болса, сырттағы ауа райы жағдайына қарай пәтерге берілетін жылуды реттеп отырады. Бүгінде аталмыш құрылғы қаламыздағы 14 үйде орнатылған. Нәтижесінде 741 пәтер 4,5 миллионға жуық қаржыны үнемдеген. У нас есть сведения по домам. Бізде өткен жылы жылу құрылғысын орнатып, есесіне біршама қаржы үнемдеген үйлер бар. Мәселен, Бұқаржау көшесінде 31-ші үйде күрделі жөндеу жүргізіліп, автоматтандырылған жылу пункті орнатылған. Былтыр ол үйдің тұрғындары жылу маусымында 726 мың теңгені үнемдеген. Мен сіздерге мұндай құрылғылар орнатып, миллионға жуық қаржыны үнемдеген үйлерді айтып бере аламын. Олар қаламызда саусақпен санарлықтай ғана.
Басқалар жылу ақысын осылайша үнемдеп жатқанда пәтер иелері корпоративі салғырттық танытуда деп ашынады жылу транзит қызметкерлері. Алдағы уақытта жылу есептегіш құралдары орнатылмаған үйлерде жылу бағасы дифференциацияланған тарифпен есептелінеді. Олар әрбір шаршы метр үшін бұрынғы бағадан да екі есе көп төлейтін болады. Мұндай мәселеден тек жаңа құрылғыны орнатқандар ғана қашып құтыла алады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қазір бізге қолдау көрсетіп, тізе қосып, бірлесіп жұмыс істеудің орнына кері тартып отыр. Қазір біз бұл құрылғыларды орнатуды қолға алудамыз. Әрбір тұрғын үйлерде автоматтандырылған жылу пунктін орнату үшін бізге пәтер иелері кооперативінің бірігіп жұмыс істегені қажет. Алайда шаруаны нақтылап қолға алуға енжарлық танытатындар да жоқ емес. Құрылғыны орнату немесе одан бас тарту тұрғындардың өз еріктерінде. Тек уақыт өткен сайын жылуға төленетін ақшаларын далаға шашып жатқандарын ұмытпаулары қажет дейді жылу қызметкерлері. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ажарына ақылы сай келген бойжеткендер көктем аруы атағын сарапқа салды. Сұлулық байқауына облысымыздағы оқу орындарынан 13 үміткер қатысты. Биылғы сайыс ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналды. Қыз баланың жан дүниесіндегі көркемдік талғамын қалыптастырып, ой өрісін жан жақты дамытуды мақсат еткен байқау жайында тілші баяндайды. Аталмыш байқауда бақ сынаған 10 шарудың бірі Қабденова Мәрмәр. Болашақ білім ордасының атынан қатысып жатқан үміткер жақсы дайындықпен келгенін айтады. Бала кезінен биге әуес болған Мәрмәр өнерде біраз белестерді бағындырып үлгерген. Қазіргі уақытта Ләйлім би ансамблінің жетекшісі. Дайындығым енді жақсы, әрине толғау бар, және бір ай уақытта астам уақыт кетті дайындығыма. Барша қатысушы қыздарға сәттілік. Өткен жылы қалалық байқау болып тұсауы кесілген шара биылғы жылы облыстық деңгейге көтерілді. Сұлулық сынына Қарағандымен қатар Жезқазған, Балқаш, Теміртау, Ұлытау қалаларынан да келген аруларымыз қатысты. Қаламыздан басқа Жезқазған қаласынан кеп қатысып отыр, Ұлытаудан қатысып отыр, Балқаштан қатысып отыр, Теміртау қаласынан қатысып отыр. 13 аруымыз кеп қатысып отыр. Осы негізгі бұл облысымызда бұдан да бұрын осы өтіп жатқан шаралар, бірақ осы мынау колледждер арасындағы арулардың байқауын осы былтыр 2015 жылы бірінші рет Кеншер мәдениет сарайы бастап өткіздік. Биыл соның жалғастырып жатырмыз. Қатысушылар таныстыру, сахнада сөйлеу мәдениеті, өз өнерін ортаға салу аталымдар бойынша сайысқа түсті. Байқауға қолөнер бұйымдарын жасайтын және әшекей бұйымдарын сататын кәсіпкерлік демеушілік көрсеткен. Үздік деп танылған аруға демеушілер атынан диплом мен бағалы сыйлықтар табысталды. Айдар Дәуренұлы, Ислам Оспанов, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Шахтинск қаласының орталық ауруханасында ағымдағы жылы мейірбикелік күтім бөлімі ашылды. Аталмыш бөлімге облыстық денсаулық басқармасы 9 миллион теңге көлемінде қаржы бөлген. Енді дәрігерлер емделушілерге сапалы қызмет көрсетпек. Тақырыпты тілші толықтырсын. Шахтинск қаласында 301-ші топтағы мүгедек тіркелген. Оларға үнемі күтім қажет. Мұнда мемлекеттік тапсырыспен түскен жандарға тегін қызмет көрсетіледі. Сонымен қатар ақылы түрде емделетіндер де бар. Центральная больница города Шахтинска по инициативе Шахтинск орталық ауруханасындағы мейірбикелік күтім бөлімінде үнемі медициналық емдеуді қажет ететін адамдар қаралады. Мұнда әлсіз науқастар тамақтандырып, олардың барлық жағдайы ескеріледі. Бұл бөлімде дәрігерлер қарт кісілер мен мүгедектерді, ауыр науқастарды тәулік бойы қарап отырады. Оған қоса психологиялық жәрдем беріліп, санитарлық медициналық көмек көрсетіледі. Мұнда тұрақты түрде ұзақ емделушілер де бар. Күтім бөлімі ашылғанда жергілікті кәсіпкерлер тұрмыстық бұйымдарды алып беріп, демеушілік жасаған. Шахтинск аумағының кәсіпкерлеріне рахмет. Солардың арқасында осы бөлім шынында көмегімен ашылды. Ол кәсіпкерлер бізге тоңазытқыш, теледидар сияқты көмек көрсетті. Ауруханада әртүрлі мамандар қаралушыларға түрлі деңгейде қызмет көрсетеді. Мейірбикелік күтім бөлімі 20 адамға арналған. Оның ішінде мемлекеттік тапсырыспен 7 адам тегін емделеді. Аталмыш күтім бөлімі аймағымызда Шахтинск мен Сәтбаев қалаларында ғана бар. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қаламызда тоғызқұмалақ ұлттық ойынынан ашық турнир өтті. Жарысқа облысымыздың әр аймағынан жиналған 20 жасқа дейінгі 113 жас қатысты. Екі күн бойы үміткерлер тартысты кездесулер өткізді. Жарыс жеңімпазы мен жүлдегерлері бағалы смартфондармен марапатталды. Турнирге облысымыздың әр өңірінен жиналған жастары 20-ға толмаған спортшылар ғана қатыстырылды. Жарыс қыздар мен ұлдардың арасында өтті. 113 қатысушының арасынан озып шыққан Асылхан Қожанасып бүгінгі жарыста бас жүлдені иеленді. Жасы спортшы 9-құмалақ пен 6 жылдан бері айналысып жүргендігін айтады. Спорттың бұл түрі үйренем деген адамға оңай, тек ынта мен жігері болса жеткілікті, дейді жеңімпаз. Ең алғашқы ұстазым Қасқабаев Балтабай Оқтемірұлының арқасында, сол кісінің дайындығының арқасында бірінші орынға жетіп отырмын. Дайындық көп болса, адамның өзі тозма қалай ойнау кеткен тактикаларын түсіне бастайды. Сондықтан көп дайындық жасау керек. Аталмыш турнир Нығмет Нұрмақов атындағы облыстық мамандандырылған дарынды балаларға арналған мектеп-интернатында Алихан Бөкейхановтың 150 жылдығына орай ұйымдастырылды. Жарыстың өтуіне Нәтиже сүт компаниясы үлкен қолдау көрсеткен. Міндетті түрде ұлт көсемдерімізді еске алу үшін еңбек ету керек. Сол себептен осы жол мен дәстүрлі қазақтың интеллектуалды ойыны тоғызқұмалақты жарысын өткізіп облыстық деңгейде қазақтың дәстүрлерін жандандыру, қазақтың және ұлттық көсемдерін тарихта қазақ үшін еңбек еткен, қазақ үшін қанын төккен сондай адамдарды еске алу. Бүгінгі сайысқа қызығушылық танытқандардың қарасы көп. Облысымызда тоғызқұмалақ ойыны кеңінен насихатталып, дамып келеді. Ұлттық ойынды үйренуге барлық жағдай жасалған, арнайы үйірмелерде жұмыс жасайды. Ал бүгінгі жарыстың жеңімпаздары республикалық халықаралық сайыстарда облысымыздың намысын қорғайтын болады. Аяжан Дәулетбай, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Испанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда мәскеулік джамбо циркі өнер көрсетуде. Қаламызға гастрольдік сапармен келген әртістер көрермендерге көптеген тосын сыйға толы бағдарламаны тарту етпекші. Цирктің әсерлі бағдарламасында қандай нөмірлер бар екенін тілшіміз айтып береді. Залда жиналған қауымды ерекше таңғалдырған нөмір «Ақ құстар» деп аталынады. Мәскеулік өнер майталмандары бұл жолы Қарағанды жұртшылығының назарына «Джамбо» бағдарламасын ұсынуда. Цирктің шырқау биігінде акробаттардың көрсеткен өнерлері көпшіліктің таңдайын қақтырды. Биікте арқанмен тербетіліп, алтыбақандар мен алмасқандар аталмыш бағдарламаны 10 жыл ішінде әр елде орындаған. Гимнастардың әуеде алтыбақандар мен алмасу нөмірі сансыз марапаттарды жеңіп алған. Алайда ең бастысы Монте-Карлодағы күміс сайқы мазақ болды. Мен Гиннестің рекордтар кітабына енгем. Әуеде үш рет сальто жасап барып, денеңді тік ұстауды ешкімде жасаған жоқ, әсіресе әуе гимнастикасында. Мен 12 жыл спорттық гимнастикамен айналыстым. Әрине, мұндай нөмірлерді жасау үшін маман болу жеткіліксіз. Оған ерен еңбек пен тәжірибе қажет. Күніне 4 сағаттай жаттығамыз. Аталмыш цирк бағдарламасы туралы ой бірден туындаса да, оны жүзеге асыру біршама уақыт пен күшті талап етті. Ең бастысы, әртістер мен гимнастардың өнерлерінің арасын ажыратпай, тұтастыра білу, сондай-ақ жануарларды да ескеру қажет болды, дейді труппа мүшелері. Себебі жануарлар жабайы болғандықтан, оларды жеке-жеке торда ұстау керек. Мәселен, түйеқұс пен тұмсықты жанаттың жұлдыздары қарсы, дегенмен де төккендер мен атқарылған жұмыс текке кетпеді. Цирк бағдарламасы әсіресе кішкентай көрермендерге қаттанады. Олар бізбен цирктен алған әсерлерімен бөлісті. Маған бүгін циркті көрсеткен жағдайлары ұнады. Өйткені онда акробаттар өте көп. Барлығы керемет. Балама да ұнап отыр қызыма. Знаешь, когда акробаты выступали и на палке с головой так, ну, выезжали. На голове на этом, на палке, когда прокатывались. Самое больше понравилось. Ну, хотя все равно это профессионал, очень хорошо получается у них. Ну, в общем, мне нравится. Көңілді қойылыммен таңдай қақтырарлық өнерді Қарағанды жұртшылығы 10-шы сәуірге дейін тамашалай алады. Келіңіздер, көріңіздер, асығыңыздар. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Сайлаушылардың назарына 20 наурызда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихаттары депутаттарының сайлауы өтуіне байланысты қаламыздағы базарлар саяси дода күні сағат 11-ден бастап қана жұмыс істейтін болады. Бұл тұрғындардың дауыс беруіне қолайлы болу үшін жасалынып отыр. Және жаңалықтарымыздың соңында дауылды ескерту. 17 наурызда Қарағанды облысының кей жерлерінде жауын шашын, тұман, көктайғақ пен бұрқасын болады деп күтіледі. Әсіресе батыс және солтүстік аймақтарда табиғат тосын мінез танытуы мүмкін. Оңтүстік батыстан ескен желдің күші 15-20 метр секундына, ал солтүстікте желдің екпіні 25 метр секундына дейін болады. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.